Түркі өркениетінің жаңғыртуды ең алдымен Яссауи мұрасымен қасиетті Түркістанды әлемге танытудан бастауға шақырамын. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастық кеңесі бейресми саммитінің ашылуында осылай деді. Басқосу қасиетті Түркістан қаласында ұйымдастырылуы тиіс еді. Алайда пандемияға байланысты күрделі ахуал туындап онлайн форматта өтті. Саммитке елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан басшылары және Венгрия премьер-министрі қатысты. Жиынды ашқан Қасым-Жомарт Тоқаев әріптестерін Наурыз мерекесімен құттықтады, сосын саммит қорытындысында түркі елдерінің мәдени құндылықтарына және кеңестің мәртебесіне қатысты декларация қабылданатынын жеткізді. Түркі өркениетін жаңғыртуды Түркістаннан бастаудың бір себебі бұл шаһар қастерлі қара шаңырақ. Құтты мекен әрі аңсарлы ата жұрт, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Осы өңірде бабаларымыз ғұлама ұстаз Қожа Ахмет Яссауиден діни білім алып, ислам мәдениетін әлемге таратқаны белгілі. Құрметті мемлекет басшылары, аса құрметті елбасы, ең алдымен ұсынысымызды қабыл алып, бүгінгі бейресми саммитке қатысуға келісім бергендеріңіз үшін шынайы ризашылымды білдіремін. Бұл басқосуды бәріміз үшін қасиетті Түркістанда ұйымдастыруды жоспарлаған едік. Алайда пандемияға байланысты күрделі ахуалға орай, біз саммитті онлайн форматта өткізуді жөн көрдік. Індеттің беті қайтқан соң, бұрынғыдай бетпе-бет жүздесеміз деп сенемін. Түркілер Кіші Азия бет бұрғанда бұл құндылықтар түп тамырымызды сақтап, бірлігімізді бекем ұстауға негіз болды. Біздің мақсатымыз түркі әлемін 21-ші ғасырда маңызды экономикалық және мәдени-гуманитарлық кеңістіктің біріне айналдыру. Түркі өркениетін жаңғыртуды ең алдымен Яссауи мұрасы мен қасиетті Түркістанды әлемге танытудан бастауға шақырамыз. Сол себепті бүгінгі саммит Түркістан түркі әлемінің рухани астанасы деп аталып отыр.